Ардақты Мұхаммед пайғамбар алейхиссалам өз өмірінде дұғаға ерекше мән берген. Дұға адамды Алламен, жаратушымен үнемі байланыста ұстайтын, үнемі жалыну, үнемі жалбарыну, үнемі өзіне медет сұрау, осының барлығы дұға арқылы жүзеге асады. Мұхаммед пайғамбар алейхиссалам өміріне қараған кезімізде отырса да, тұрса да, жатса да, тамақтанса да, үйден шықса да, сапарға шықса да, бір жол жөнекей бір жерге базарға соқса да, барлық жағдайларда үнемі аузынан дұғасын тастамаған көреміз. Дұғаларының өзінде де пайғамбарға тән сөз сөйлеу оның мағынасын тереңдігінде байқаймыз. Кейбір дұғаларында мені тосын жақсылықтарыңмен қуант, әрі күтпеген жамандықтарынан сақта деп тілегенін көреміз. Осы дұғада мұсылман адамның өзінің ішкі барлық тереңдігі байқалады. Дұғада мұсылман адамның Аллаға деген қаншалықты жақындығы байқалады. Дұғада адамның көңілінде, жүрегінде Алланың қаншалықты орын алғандығы байқалады. Бір түсіндірмелерде сен Аллаға қаншалықты қадірлі екеніңді көргің келсе, сен үшін Алла қаншалықты қадірлі екенін өзің ойыңда, жүрегіңде қара дейді. Яғни сен дұғамен мұсылман баласы жаратушыға жақындай түседі. Сол себепті осы дұға кітаптарында үйретілген дұғаларды әр мұсылман білуі керек. Сол дұғалардан өзіне күш алып, барлық өмірдің қиындықтарын, сәтсіздіктерін барлығын осы дұға арқылы жеңуге болатындығын баса айтуға болады. Қарызға батқан жағдайларда да, науқастанған жағдайларда да шипа сұрайтын, Алладан көмек сұрайтын, ерекше бір қиындық жағдайларда да үнемі осы әртүрлі дұғалармен жәрдем сұрауға болатындығын еш мұсылман адам ұмытпау керек. Осы дұға мәселесі әр мұсылман үшін өте маңызды.